Армысыздар, эфирде 2050 хабары. Тұңғыш президентімізді еңбекпен шынықтырып, саяси өмірдің заңғарына самғатқан, Қазақстанның қарыштап дамуына қомақты үлесін қосып жатқан Теміртау шаһары. Бұл қала туралы елбасымыз Теміртау мен үшін алтын бесік, Магнитканың тарихы, Теміртаудың тарихы, оның адамдарының тағдыры менің тағдырыммен ажыратылмас. Егер Теміртау болмаса, мен президент болмас едім деп жазды. Магниткада комсомол партия жұмыстарында жүріп, Нұрсұлтан Әбішұлы бойына қайраткерлік қасиеттерді сіңіре білді. Қуанышты хабарымыз Қарағанды облысы бойынша киелі сакралды орындар болып есептелуі, сол жаңағы 100 санға енуіміз. Теміртауға қазақтың жастары топтасты. Көптеген жастардың қатарында 18 жастағы Нұрсұлтан Әбішұлы да болды. Жас қызметкерлерді тәрбиелік мақсатта тәрбиелеу үшін тұңғыш президенттің мұражайына келіп таныстырып отырмыз. Қазақстан магниткасының от жалынды цехтарында құрыштай шыңдалған Нұрсұлтан Әбішұлының еңбек және өмір жолын білмекке біз тұңғыш президент тарихи мәдени орталығына арнайы келдік. Ендеше бізбен бірге экскурсияны тамашалаңыздар. Тұңғыш президенттің тарих мәдени орталығына қош келдіңіз. Аты жөнім Қуаныш Қанабекұлы. Осы орталыққа экскурсия жасап, өздеріңізді таныстырып жатырмын. Қазақстан басшысының Теміртау қаласында еңбек жолы басталғаны белгілі, құрметті қонақтар. Сол себептен қаладағы белгілі ақсақал ағаларымыздың бастамасымен 2011 жылы қараша айының 22-сінде мемлекет басшысының атында тұңғыш президенттік тарих мәдени орталығы ашылды. Бұл орталықтың көтерген жүгі ауыр, салмағы мол. Өйткені Теміртаудың тарихы, ондағы қалыптасқан Қазақстан магниткасының өмірі. Бұл жерде Бебушқат мемлекет басшысының даңғыл жолы бар. Осының барлығын жете зерттелеу үлкен тарихта, үлкен еңбекті қажет етеді. Сол себептен дәл осыдан 6 жыл бұрын орталық тұсауын кескен болады. Тарихи мәдени орталық 6 көрме залдан тұрады. Әр залдың өзіндік тарихы, өзіндік өрнегі бар. Тәуелсіздігіміздің бет-бейнесі ретіндегі алғашқы зал тәуелсіз Қазақстан залы. Бұнда қазақтың қара шаңырағы киіз үй тәріздес жасалған. Жалпы ұлттық нақыштағы мәдениетіміз бен дәстүрімізді тек қана осы залдың көрінісі ретінде дайындауды мақсат еттік. Алдарыңыздағы Астана қаласының 1D масштабпен жасалынған шағын макеті. Бұнда қазақ астанасының сыртқы көрінісі, жалпы бет бейнесі сипатталған. Хан Шатырдан бастап қазақ елі монументіне дейінгі негізгі әкімшілік саяси орталықтар, мәдени, рухани ғимараттар ерке есілдің бойында орналасқан бас қаламызда одан әрі көріктендіре түсуде. Жалпы салынып жатқан, әлі алда уақытта пайда болатын ғимараттар да бар. Астанадағы негізгі әкімшілік саяси, мәдени, рухани мекемелер. 2010 жылы Астана қаласында Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммитін өткөрдік. 56 мемлекеттің басшылары мен үкімет басшылары келген айтулы оқиға қазақ деген елдің жер бетінде бар екенін білмейтін небір мемлекеттерді танытты. Қазақстанды әлемге мойындатты. Әлемдік қауымдастық бізбен санасатын болды. Бұның барлығы күш пен қуатты, қажыр қайратты талап ететін толағай істердің бір көрінісі болар. Тек мына жерде тұрып қана таңертеңнен кешкі 6-ға дейін Қазақстанның табиғаты ең әдемі, ең керемет жерлерін көріп таныса аласыздар. Мысалы, Алматы қорығы, Алматының тау табиғаты, өзен бұлағы, осындай деген сияқты жақұт жерлері бар, тамаша туындылары бар, қазақ еліндегі табиғаттың кереметін көруге болады. Ортадағы алып комбинат Теміртау қаласында еңбек жолы басталған ең алғашқы өмірлік мектебім болған деп елбасымыздың өзі көп естеліктерінде айтып отырады. Сол себептен Теміртаудағы металлургтердің өмірден бастап асқақ астанамыздың салынуына дейінгі үлкен көрініс. Бұлардың барлығында мемлекет басшымыздың, елбасымыздың өзінің салған даңғыл жолы бар. Қарапайым ғана қазақ отбасында өмірге келген Нұрсұлтан Әбішұлының балалық бейнесі. Әкесі Әбіш
қарапайым бақташы диқаншы болғанын білесіздер. Әлжан анасы отбасындағы қазақы ана еді. Екіншісі Сатыбалды мен Болат, жалғыз қарындасы Әлипа. Бұлардың барлығы мемлекет басшысының үлкен өміріне із қалдырған ең жақын аға қарындасы, ата анасы болатын. Алып анадан туады дейді. Елбасыны тәрбиелеп өсірген анасының да еңбегін ерекше атап өткен жөн. 57 жылы мектептің ақырғы сынабын бітіріп келгеннен кейін Алматыдан Теміртауға қазақтың жастары топтасты. Көптеген жастардың қатарында 18 жастағы Нұрсұлтан Әбішұлы да болды. Қазақтың балалары металлургияға қатысты, домна пешіне қатысты, домна өндірісіне қатысты білім алып қайтсын деп 67 қазақтың баласын Украинаға оқуға аттандырған болатын. Сол жылдары білім алып, 60 жылы Теміртауға Нұрсұлтан Әбішұлы қайта оралды. 18 жігіт Қазметаллургстрой құрылыстың Барнай бұйрығымен Теміртауға келген болатын. Қыстаубаев Әмірбек, Құрықбаев Әмірбек, Қыстаубаев Марат, Назарбаев Нұрсұлтан деген сияқты жастар. 20-19 жастағы жастар Теміртауға келіп, өз еңбек жолдарын бастады. Мемлекет басшымыздың курстастарымен, бірге оқыған замандастарымен әлі күнге дейін жолығып, араласып тұратыны, оның өзі үлкен бір парасат иесінің өмірі өнегесі деуге болатын шығар. 1958 жылы Мәскеуден шыққан жарлық бойынша Теміртау қаласы Қазақстанның магниткасы комсомол құрылысы болып жарияланды. Сол кезден бастап бұндай арқылар Теміртау қаласының барлық кіреберіс жолдарына қойылды. Ал Теміртау шаһары мыңдаған жұмысшылардың еңбегімен нәтижесінде салынған, маңдайына төккен терінің өтеу ретінде салынған үлкен шаһар болып саналады. Мынау Теміртаудың 60-70 жылдардағы көрінісі. Сол жылдардағы ескі кадрлардың үлгісі де сол Теміртауымызды таныстырады. Жалпы Теміртау қаласының қала болып салынуына да үлкен комбинат әсер етті. Комбинатқа жұмыс істеуге келген мыңдаған жұмысшыларға жататын жатақхана, баспана керек болды. Сол себептен көп қабатты үйлері бар көшелер салу керек болды. Міне осындай қажеттіліктен ғана алып комбинаттың жанында 200 мыңға жуық тұрғыны бар қала салынды. Мына жерде ортаға қарасаңыздар, социалист Қарағанды газетінде Нұрсұлтан Әбішұлы жұмысшы адам атты 62 жылдың 6 сәуірінде арнайы мақала шыққан болатын. Бұл уақытта қазіргі елбасымыз бар болғаны 22 жастағы студент болатын. Сол кездің өзінде жастардың алдыңғы қатарында қоғамдық жұмыстарға араласып бастамашы болған. Нұрсұлтан Әбішұлымен бірге сауытта еңбек еткен Никонов деген жолдасы бар. Сол кісі әкеліп тапсырған тікелей өзінің шахматы. Жолдастарымен бірге студенттік шақта ақша жинап сатып алған ерекше естеліктері бар. Музейде болсын, кейінгі жастар да бұндай заттарды ұстағанымызды көрсін деп, елбасының курстастары сыйға тартқан жәдігерлер осылар болып табылады. Бұл киелі жәдігерлерден басқа да көптеген дүниелері бар. Атап айтқанда Теміртау қаласында басталған Нұрсұлтан Әбішұлының еңбек жолы көп жастарға үлгі боларлық өнегелі жол деп айтып өтуімізге болады. 1960 жылы 20 жасында Нұрсұлтан Әбішұлы Теміртауға Украинадан келді. Дәл сол 60 жылы Қазақстанның ең алғашқы шойыны балқыған болатын. Мына жерде Қазақстан магниткасының тарихында есімдері, атаулары алтын әріппен жазылатын белгілі ағаларымыз, даңқты металлургтер бар. Сәркен Қабидолла, Кәрім Болат, Адам Есупов Төлеген, Владимир Колбаса. Осы сияқты кісілердің еңбегінің нәтижесінде ғана қолдан келмес алып комбинат салынды деуге болады. 1960 жылы шілденің 3 күні 30 мыңға жуық адам жиналған үлкен тарихи оқиға болды. Көптеген металлургтер келді. Магнитогорскіден, Челябинскіден, Төменгі Тагелден, үкімет басына Дінмұхамед Ахметұлы да келіп, Қазақстанның ең алғашқы шойынның ашылуына, балқуына қатысты. Мына жерде Қазақстанның тұңғыш шойынын балқытқан бригада. Осы бригаданың құрамында мемлекетіміздің басшысы өзі болмаса да, сұранып келіп, тарихи сәтке куә болам деп, бригаданың құрамына кіріп, алғашқы шойыны балқыту рәсіміне қатысқан болатын. Қазақстанның тұңғыш шойыны 60 жылдың 3 шілдесі күні түстен кейін балқыған. Мынау тұңғыш құйманың үлгісі.
1250 градустан астам температурада балқитын шойынның жанында жұмыс істеу үшін тек қана осындай киімдерді киеді. Дәл осындай форманы киіп 8 жыл бойы домна пешінде от пен шоқтың арасында елбасымыз да еңбек етті. Ерекше мақтанышпен атап өтуге болады бұны. Ауыр көріктерді ұстап еңбек ететін көрікшілердің жұмысы өте қиын, өте салмақта жұмыс істеуге болады. Бұл зал Қазақстанның магниткасы Теміртаудағы комбинат сияқты жасалған зал. Залдағы басты экспозицияның өзі Теміртаудағы алып комбинатты таныстырады. Төбедегі крандар, жалпы залдың өзі зауыт сияқты дайындалған соң, бұндағы көптеген жәдігерлер комбинатты тікелей көрсетуге арналған деуге болады. Мына жерде үлкен цехтар, агломерация, химия цехтары, жалпы Теміртаудағы комбинаттың өзі қаланың ішіндегі қалашық деуге болады. Алып комбинаттағы агломерация, химия цехтары да зауыттың құрамдас бөліктері. Ал мынандай 4 домна пеш бар. 4 пештен бір жылдың өзінде 6 миллион тоннаға дейін шойын балқиды. Апталар бойы, айлар бойы, жылдар бойы жұмыс істеп жатқан бұндағы жұмыс тынымсыз еңбектің де бір көрінісі деп айта аламыз. 1000 градустан астам температурада темір су сияқты балқиды. Дәл осындай ыстық күйінде ожаудан ағып құйылып жататын шойын темірлер зауыттағы дәл-дәл көрініс осындай болсын деп дайындалған. Үздіксіз құю машинасымен ағып жатқан мыңдаған, миллиондаған тонна слябтың үлгісі. Арнайы түтікшелермен ағып өтіп, осындай қалыпқа салынған формаға түседі. 1000 градустан асқан температурадан шыққан темірдің қалай қызып жататыны белгілі. Жан-жағына су шашып салқындатып, бұдан кейін жұқа қаңылтыр дайындайтын цехқа өткізеді. Жаймайлықтер цехынан жағағы сляб болатты алып келіп, жұқа қаңылтыр дайындайтын цех. Мына жерде кез келген ғимараттың төбесін жабатын қаңылтырлар дайындалып шығады. Яғни бұдан шыққан дайын өнімдерді мына жақтан көруге болады. Шойын өнімдерімен қатар бұндай қаңылтыр темір өнімдерде дайындалады. Кез келген ғимараттың төбесін жабуға арналған қаңылтыр темірлер алдарыңыздағы макетте көрсетілген. 60-қа жоқ мемлекетке экспортталатын жалпы комбинаттан шығатын ең басты өнімдердің қатарына осы қаңылтыр өнімдерінде жатқызуға болады. Және алдарыңыздағы жәдігерлер комбинатымыздағы әрбір цехтың домна өндірісінің әрбір мерейтойына байланысты дайындалған жәдігерлер. Уақыт ағымында деп аталатын зал. Қазақстан Коммунистік партиясының уақытына сәйкес келетін бұл залдағы басты жәдігерлер 1962 жылы 22 жасында Нұрсұлтан Әбішұлының Қазақстан Коммунистік партиясының қатарына мүшелікке өткен кезінен бастап таныстырылады. Мына жерде 22 жастағы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы. Бұл кісі 62 жылы партия билеттерін қолына алып, осы партияның қатарына еңбек өткен болатын. Сол кезден басталған Нұрсұлтан Әбішұлының коммунистік партиядағы еңбек жолы өте белсенді, өте жылдам өсті деуге болады. Комбинатта жұмыс істеп жүрген кездің өзінде партияның саяси мектебін бітіріп алған болатын. Сол жылдарға қатысты құнды ақпараттар мен мәліметтер арнайы көрме ретінде дәл осы жерге топтастырылған. Құрмет грамоталары мен халықаралық телеграммалар бұл кісінің сол 60-70 жылдардың өзінде атқарған толағай жұмыстарының көрінісі деп айтып өтуге болады. 1962 жылы Қазақстан Коммунистік партиясына өткен Нұрсұлтан Әбішұлы 70 жылы Теміртау қалалық комсомол комитетінің бірінші хатшысы болады. Сол кезден бастап бұл кісінің комсомол қатарындағы еңбек жолы өте тез қарқынмен, белсенділікпен жүріп отырды деуге болады. 1973-76 жылдары Нұрсұлтан Әбішұлы Теміртау қаласындағы Қарағанды металлургия комбинатының партком хатшысы болады. Зауыт басшылығымен екеуінің өзара жақсы түсінісуінің арқасында қаладағы көптеген әлеуметтік жағдайларда шешті деп айта аламыз. Өйткені Теміртау қаласындағы көптеген әлеуметтік мәдени ошақтар, көптеген пәтерлер мен тұрғын үйлер дәл осы 70 жылдардан бастап салынған болатын. Қазіргі қазақ елдің басшысы Нұрсұлтан Әбішұлының Теміртау үшін еңбек еткен жылдар деп, сол 70 жылдарда ерекше атап өтсек қателеспейміз. 77-79 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Қарағанды облыстық партия комитетінде хатшы, кейін 1984 жылы орталық комитетке жұмысқа кеткен. 84 жылын нақтырақ айтсам, министрлер кеңесінің төрағасы ретінде кеңес одағының кейінгі бас хатшысы Горбачевпен кездесуі. Осы сияқты тарих өз
еріміне салған бұл кісінің өмір жолы 1989 жылы Қазақстан Коммунистік партиясының бірінші хатшылығы қызметіне алып келді. 89 жылы Қазақстан Компартиясының бірінші хатшысы ретінде Теміртауға келіп, өзінің бірге жұмыс істеген жолдастарымен, даңқты металлургтермен кездескен кезі. Осы сияқты құнды ақпараттарды жалғастыра беруге болады. 1990 жылы жоғарғы кеңес Нұрсұлтан Әбішұлын Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының президент ретінде сайлады. Ал 91 жылдың 1 желтоқсанда елімізде тұңғыш президенттік сайлау өтті. Мынау алғашқы қазақстандық президенттік сайлау өткен кез Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының президенті болып тұрған кезі 1990 жыл елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының. Жаңа ғасырдың басталған тұсында әрбір мемлекет өз тәуелсіздіктерін жариялады. 1991 жылдың желтоқсан айының 16-сында Қазақ мемлекеті де өз тәуелсіздігін жариялады. Сол себептен фотосуреттер мен ақпараттарды топтап, 91 жылдан бастап қазіргі кезеңге дейінгі еліміздің тарихы, электронды тарихи жылнама сияқты әрбір ақпарат қондырғыға жеке-жеке жазылған. Тек бұл жерде тұрып қана қазақ, орыс, ағылшын тілдерін таңдау арқылы мемлекетіміздің әр өңіріне қатысты, еліміздің әр аймағына қатысты ақпараттармен танысуға болады. Мысалы, орталық өңір Қарағанды облысы. Қарағанды облысына қатысты мына жақта шағын ақпараттармен бірге мемлекетіміздің басшысының Сәтбаев пен Саранда, Жаңарқа мен Жезқазғанда, Жайрем мен Ақтауда деген сияқты әр қалада, ауыл аймақтарда халықпен кездесуі, әр сала өкілдерімен жүздесуі. Төменгі жаққа қарасаңыздар, тарихи орталықтар көрсетілген, Алаша ханның кесенесі, Жош ханның кесенесі, Долинкадағы Карлаг музейі сияқты облысымыздың аумағындағы небір құнды ескерткіштер мен кесенелерге қатысты ақпараттар топтастырылған. Орталықтағы барша экспозиция жұмыстарының жинағы осылай, алдағы уақытта жаңарып, толықтырылып түседі деп ойлаймыз. Қуаныш, рахмет үлкен сізге. Біз мол мағлұмат алдық. Жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Жақсы, сау болыңыз. Осыдан 3 жыл бұрын 21.500 адам музейге келіп, тамашаласа, биыл бұл көрсеткіш 23.500 адамға жеткен. Әрине, бұл музей қызметкерлерінің тынымсыз еңбегі мен тұрғындардың тарихқа деген қызығушылығының жоғарылағаны десек, асыра айтқандық емес. 3300-ден астам жәдігер бар. Қордың толығуына тарихшылармен қатар елбасымыздың замандастары, бірге еңбек еткен әріптестері өз үлестерін қосады екен. Біздің енді басқа орталықтардан, енді басқа музейлерге қарағанда ерекшелігіміз, бұл біздің залдарымыздың, алты залымыздың жаңа инновациялық тұрғыда дейміз ғой, электрондық тачскрининг қондырғыларының бар болуы. Бұл тачскринингтарымыз бізде 3 тілде қызмет жасайды: орысша, қазақша және ағылшын тілінде. Сонымен біздің орталығымызда тағы бір мақтанып айтып өтетін бір үлкен жаңа қондырғы, ол электрондық картамыз. Қазақстан бойынша 14 облыс туралы жалпы мәліметті осы картадан да алуға болады. Біздің түсіру тобымыз экскурсияға келген күніде музей жәдігерлерін тамашалауға келгендер қарасы көп болды. Мектеп оқушыларынан бастап қарапайым тұрғындар, қызметкерлер келіп жатты. Ішкі істер департаменті орталық полиция бөлімінің жас қызметкерлерін өзіміздің алдағы келе жатқан тұңғыш президент күнімен қарсаңында жас қызметкерлерді тәрбиелік мақсатта тәрбиелеу үшін тұңғыш президенттің мұражайына келіп таныстырып отырмыз. Біз білетіміз көп мағлұматтарды бұдан да білеміз, но бірақ та жас қызметкерлерді рухани тәрбиеде елбасымыздың жолын нақты біліп, осындай үлгіде тәрбие алып еңбек ету үшін тағы да толықтырып осы музейге алып келіп отырмыз, мұражайға. Жақсы, ұғынышты сапар болды. Міне, елбасымыздың өмір жолынан, еліміздің даму тарихынан сыр шертетін мұражайда осындай мол мәліметтер бар. Музей қызметкерлері әлі де президентіміздің өнегелі өмір жолын, еңбек жолын насихаттау үшін қорды толықтырып, мәліметтерді жинай беруді жалғастыра бермек. Осымен біздің хабар тамам. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.